Достар, сіздермен бірге мен. Достар, біз бүгінгі видеода Among Us ойынымызды жалғастырамыз, достар. Өткен бөлімде, достар, біз просто сіздер ештеңе істемесеңіздер де, достар, біз жалғастырып жатырмыз. Неге дейсіздер ма сіздер, достар? Просто бір жағынан өзіме қызық, бір жағынан мына ойын танымал болғандықтан, осы екінші бөлімдерде ма уже сіздер жақсы көре, ой, короче, не істеулеріңіз мүмкін ғой деген сияқты. Достар, сіздерге айтарым бар: негізі менің туған күнім 12-сінде ғой, бірақ, достар, біз ертең жасайын деп жатырмыз, ертең не болмаса одан кейінгі күні, достар. Сондықтан, достар, сол туған күніме дейін, пожалуйста, достарыңызбен бөлісіңіздер, достар. Короче, жазылсын менің каналыма да. Сол жақтан, достар, не, короче, әртүрлі ойындарға реакция көре аласыздар және де қандай ойын түсірші деп жазасыздар, сонымен ойланбастан түсіріп саламын, достар, ютубқа. Сондықтан, достар, сол туған күніме дейін 5 подписчикке или 10-ға жетейікші, достар. Ал ендеше видеомызды бастаймыз. Достар, бір адам шығып, қайтадан кіріп кетті. Короче, достар, кеттік, қазір кірілетін шығар. Достар, пожалуйста, аталайды, достар. Маньяк, маньяк емес, анандай сатқын болғым келіп тұр, достар. Маған сары түс емес, қара түс керек еді, бірақ біреу алып кетті, достар. Жарайды, тез ауыстыр ол қара түсіңді, ауыстыр. Ауыстырып кетуі мүмкін әлде ауыстырмаймын. Одан не алсақ болады, достар? Біз мынаны алып қойдым дейсің да, біртүрлі. Мына күшті. Қара түсін ауыстырмай. Жарайды, жарайды, достар, мына сөзге мән бермей ақ қойыңыздар, бүйтіп тұрайық сөзге де. Так, мыналарың че-то басталатын ой жоқ. Қашан басталады? Кіріңдер сай, ол бір ақ адам керек. Жарайды, ойын басталсын. Ақалай мақалай көп суф басталды, кеттік. Біз сосын мен, достар, мына екеуміз маньяк болдық, достар. Наконец-то мен маньяк болғым келіп тұрған еді, достар. Мен өте қуанышты, қуаныштымын деймін бе, қалай айтатын еді, қуанып тұрмын, достар, жаман анда. Өйткені маньяк болған маған, достар, жаман қатты ұнайды. Мына қасында маньяк тұр, өлтіріп тастады біреу, достар. Кеттік. Маньяк. Дәлелдер, любой быт-шыттарын шығарамын, бірақ қатты не көріп қойды ана, көк көріп қойды мен, достар. Қазір менде өлтіретін әлі шықпай тұр. Йо, достар, көк қорқып қойды ана, кәдімгі айтады ғой бәріне. Йо, достар, сосын мына ойында кешегідей мен ешкімге ештеңе деп жазбаймын, типа ақталып деген сияқты. Йо, Қазбек айтып отыр ғой желтый деп. Қазбек, бекер істедім. Камера. Достар, йо, бітті, біз ұтылады. Бізге беріп тастайды ғой бәрін Қазбектер. Мынаған беріп тастаймын. Бізге беріп тастайды ғой енді бәрін қазір. Өмірбекке бәрі маған беріп тастады. Ұтылдым, ту, маньяк болғым келіп еді. Жарайды, достар, енді, ах, жарайды. Ай, өлдім. Ал, достар, келесі каткамызға кеттік. Бум! Достар, мен нормально затта болдым. Қара бар ма? Бар екен ғой. Нормально затта болдым. Каратистік ма, бірдеңесі. Бірдеме бассам деймін. Блин, я деймін аты. Блин емес. Йо, достар, зарядкам 5 мың, кәдімгідей Free Fire ойнағанмын. Жарайды, жарайды. Ранг рейтинг деген сияқты. Неграт. Онда қараны ала алмайсың ба, түсінбе. Так, достар, басталайын деп отыр, басталайын деп отыр. Пожалуйста, мен маньяк болсам екен. Ту, мен болғанмын, қараңыздар, достар. Отвечаю, қараңыздар, мен емес маньяк. Ту, мен болғым келіп тұр, бірақ. Қара, мен емеспін, достар. Иә, да. Мен маньяк. Қуанышымда шек жоқ, достар. Е, маньяк болған жаман ұнайды маған. Блин, иә, екеуміз маньякпыз. Так, достар. Мында келіңдер. Мында келіңдер, сүйектерін шашып жіберейін. Бір Қазбек тұр мына жақта, қасымда ешкім жоқ қой да. Көріп қойды. Мал, анау қыз айтып қояды ғой бәрін. Ха-ха дейді ата. Ешек бас. Солдат бет көріп қойған қайсысы? Тың. Жарайды, достар, мен негр дегенге беріп тастаймын мені. Достар, мына жерде мен қайдамын? Сонда, достар, мына жерде мен, достар, мен қайдамын мына жерде? Жоқпын ғой. Ну, что-то. Ақ менмін ғой да. Неге атым шықпай тұр? Е, жарайды, достар. Просто не істемей қойдым. Бірақ атым көрінбей тұр. Жарайды, достар, біз үшінші каткамызға кеттік. Пожалуйста, мен маньяк болсам, пожалуйста, пожалуйста. Достар, короче. Фу, мен емес, қарагаз. Екі рет маньяк болдым. Ат. Үшінші рет, достар. Мен қуанышымда шектің шегі жоқ, достар. Вообще өліп қалдым мен қазір бар ғой. Точно. Артынан жетіп жүріп жүреміз. Жоқ, ешкімді өлтірмеймін. Жайлап артынан кетіп қалайық. Мен емес, мен емес, мен емес. Мен көріп қоятын болады, артынан жүрейік жайлап. Болды. Так, достар. Путин дей ма, біреудің аты. Ох, ма. Өзіңіз ох. Мен біз емес деген енді. Жарайды. Тағы не жазып отыр? Ой. Жарайды. Біз дейтін гонщикқа дейін бе? Давай екінші маньякқа қойып қояйын ба, өзіме берейін бе? Үміттаймын. Тоқта. Маған ешкім берген жоқ. Мына гонщик минус болды. Ол жоқ. Уху. Ол маньяк емес қой, балдар, мен ғой маньяк. Ой. Задание орындап жүрген сияқты болайық, былай жерде тұрайық, достар, былайынан. Тұрайық. Задание орындап тұрған сияқты, достар, тұрайық. Орындап тұрған сияқты, достар, тұрайық. Так. Айыр жіберейін ба, достар? Давайте жайлап-жайлап қырайық бір-бірлеп. Бір-бірінің қастарында тұрмаса болады. Олардан қорқа бастадым. Өлтіріп тастайын ба? Жоқ, мен екеуін де өліп қалды, достар. Кімдер ол? Сауыңдар, сауыңдар, менің қатысым жоқ ешқандай. Менің қатысым жоқ. Біреу келіп қалмас жұрт, мен кісіген көріп қойдым екен. Қорықтым, әлде анаң кісіген көріп қойған сияқты. Красный аты, прикон, прикинь, прикон деппін ғой. Крыч дей ма, крыч. Достар, мен зарядкам уже 4. Осы каткадан кейін тағы бір рет ойнап бітіреміз. Жарайды. Сататын сияқтымыз, достар. Осы каткада мен бәрін өлтіріп тастауым керек. Синий дей ма? Синий, нет. Иә, синий, синий, дұрыс, дұрыс. Гонщикқа беріп тастады бәрі. Болды, гонщик. Енді ана Қазбектердің бәрін айтып. А жоқ, бітті, ұттық қой біз, да? Да? Біз ғой енді. Ой, мыналарында. Болды, достар, біз победа. Келесі каткамызға кеттік. Ойбай, достар, десеңіздер, ақылай мақалай куф суф. А жоқ, достар, мынаны аламын деп шештім. Енді точно мен емес болмын, достар, міне көрініп тұр, отвечаю, достар. Гарантия беремін, 100%, достар. Мен емес маньяк қазір. 4 рет болдым ба, 3 рет болдым ба қатарынан. Мен емес, қараңдар. Болды, достар, мынау өтірік бар оған. Заявление жазамын мына ойынға бар ғой. Қатарынан неше рет болдым, достар, мен мына 12 рет сияқтымын. Неге артынан келдің мен? Тез ұшылық. Көтені бүйтесің спокойно, мен дым істеген жоқпын. Мен қатысым жоқ, бұралар, бұралар, қатысым жоқ. Бүйтіп типа задание орындап тұрған сияқты тұрамыз. Сосын бүйтіп кетіп қаламыз. Задание орындап тұрған сияқты. Болдық задание орындап біз дейтін. Кете берейік. Типа задание орындап тұрған сияқты. Ананы өлтіруім керек мен, ана Қазбекті. Біреу өліп қалған, ананы өлтіру. Тез қашып кету керек, ана көріп қалады әйтсе біреу. Қаш. Қаш. Адам. Неден қарай камерадан. Ана міне кетіп. О, болды, біреуін ұстады. Уху, 5 адам өлтіріп тастадық қой. Аналар кәдімгі шокта шығар. Где, Дима? Біреуді айтып жіберейін десек, не жаза алмаймыз. Где, где, деп. Белый. Так. Достар. Левке берейін ба? Нурикқа берейін ба? Нурик. Смерть. Смерть. Ой, беттік деп. Қумаңдар қайықты несіне. Ойнап айтам, ойнап айтам. Сакака маған берді. Қызбектер, қызбектер. Жарайды, достар. Ну, болады. Біз елеспіз. Уху, ұштық, ұштық, ұштық. Келесі каткамызға кеттік. Ақылы мақылы көп су болды, кеттік жылдам. Оф! Ал достар, біз өзіміздің каткамызға келдік. Ал енді достар, біз кеттік. Сары боламыз, конечно. Қара мына Қызбек бітті, жарайды. 3 адам бар әлі, 10 адамға дейін, достар. Ақылы мақылы көп су бар адамдар кіріңдер. Достар, құтқарыңыздар, қамалып қалдым. О, шықтым, болды. Достар, мен шығып кеттік қой, жаңағы нұсқасына келіп отырмын. Мынаның аты Наруто екен, достар. Прикинь. Шығып кетті ана адам. Атаче деген, атаче, катаче, матаче, қатаче. Қатып қалчы. Біз онда келесі каткамызға кеттік. Достар, короче, біз каткамызға кірдік. Тағы да 2 адам кіру керек болды. Сосын, достар, мен маньяк болатын сияқтымын. Точно, достар. Точно, 100% гарантия беремін, мен маньякпын, достар, қазір. 100% гарантия беремін, достар. Барлық адам толық жиналып отыр. Қараңыздар, мен маньякпын қазір, достар. Қараңыздар, 100% гарантия беремін. Достар, мен маньяк болмаймын десем болам да, болам десем болмаймын. Не мынау қандай читерский ойын, достар? Читер ғой мына ойын кәдімгідей, достар. Йоху. Мен маньяк болам десем, болмаймын, болмаймын десем, боламын, достар. Сол үшін лайк басып кетіңіздер. О, достар, прикинь, бар ғой, 3 зат келіп тұр мына жерден. Оппана, кіреміз. Ойбай, оп, ей, қашты, достар, ұмытып қалдым. Достар, мен қалай қойдым? Өлтіріп тастады, достар, мені. Йо, достар, достар, сіздерге осы бөлім ұнаса, тездетіп лайк басып, комментарийға өз ойларыңызды, жылы сөздеріңізді жазып кетіңіздер және де біздің каналға тіркеліп, қоңыраушаны шырт жіберіңіздер, достар. Ал ендеше, бәріңізге пока пока чао. 2 күннен кейін или бір күннен кейін, бір күннен кейін сияқты туған күнім, достар. Соған және, пожалуйста, тағы да 10 подписчикке жетейікші, достар, 10 подписчикке или хотя бы 5 подписчикке. Достар, давай, екі адам, тездетіп кіріңіздер, достарыңызбен бөлісіңіздер, достар. Ал ендеше, бәріңізге пока пока чао.